Ел даму жолындағы тапсырмаларды тыңғылықты орындау басты міндет. Бүгін Нұр Отан партиясының жер-жердегі өкілдері төрт көз түгел елорда төріне жиналды. Ертең партияның кезекті 18-ші съезі өтпек. Осы ретте делегаттар топқа бөлініп, мемлекет басшысының жолдауда айтқан тапсырмаларының іске асырылу барысын, бес әлеуметтік бастаманы, сондай-ақ алдағы 10 жылдыққа арналған партияның мақсат міндеттерін тағы бір мәрте пысықтап алды. Себебі әуелден партияға артылған жүк әлеуметтің әлеуетін арттыру болатын. Күшті бизнес, мықты мемлекет. Қазір елімізде шағын кәсіпкерлікті дамытуға барынша мән беріліп келеді. Мақсат біреу – бизнесті дамыту арқылы халықтың табысын артыру. Былтыр елімізде кәсіпкерлікті несиелендіру 11%-ға төмендеген. Жаңадан жасақталған үкіметтің ендігі міндеті қаржыландыруды еселеу, дейді жиналғандар. Премьердің өзінің жұмысына келетін болсақ, жалпы нақты секторда жұмыс істеген азамат, ұлттық компанияларда жұмыс істеген азамат, сондықтан менің ойымша жалпы кәсіпкерліктің проблемасын жетік білетін азаматтар осы министрлік кабинетіне биыл жиналып, осы мәселені біз толықтай олармен талқылап, кәсіпкерліктің мәселесін шешуге дайынбыз. Импортты ығыстыру да күн тәртібінде, себебі бұл инфляцияның өсіміне әсер етіп, отандық бизнестің дамуын тежеп тұр. Осы ретте шығыны аз, түсімі мол, отандық өнімнің үлесін арттыру аса маңызды. Инфляцияға ең әсер ететін сол импортпен келетін тауарлар. Осы импортты азайтып, өзіміздің өндірісті көтеруге тікелей осындай талаптар қойылды. Ұлт саулығы ел байлығы. Осы ретте алдағы уақытта еліміздегі денсаулық сақтау нысандарына тексеріс күшейеді. Көп өңірдегі медициналық мекемелер әбден тозған. Тек бір Алматы облысында 60-тан астам нысан күрделі жөндеуді қажет етеді. Дәрігерлерге де талап қатаңдатылады. Біз биыл да осы медициналық институтта бітірген мамандарды тікелей жаңа заң негізінде сол мемлекеттік мекемелерге, ауылдағы ауруханаларға, емханаларға жіберіп, үш жыл жұмыс істеткіземіз. Биыл жастар жылы деп жарияланды. Арнайы жол картасы бекіді. Мақсат – жас қазақстандықтар үшін көкейкесті түйткілдерді шешу. Әсіресе жастар үшін үй мәселесі күйіп тұр. Елімізде 4 миллион жас болса, соның 62,5% шектеулі шаршы метрге зар. Жастардың жас отбасыларын құрғандықтан, олардың енді айтқандағы төлемақысы үйдегі отбасы төмен. Мысалы, жолдасы 30 мың алса, өз 60 мың алса, 90 мыңға оның жаңағы мөлшерлік несі жоқ. Сондықтан да жаңа ипотекалық бағдарламаны жүзеге асырсақ, арнайы банктардан сол жастарға жаңа жас баспана деген сияқты бағдарламалар жүзеге асырып енгізіліп жатыр ғой, жаңа айтып жатыр үкімет тарапынан. Соған соны мәселелерді енгізсе деген сияқты мақсатты қойып отырмыз. Әлеуметтің әлеуеті де ұдайы мемлекеттің назарында. Елді әлеуметтік қамсыздандыру саласындағы заңнамалар мен түрлі бағыттағы мемлекеттік бағдарламалар баршылық, тек көпшіліктің одан хабары жоқ. Ең бірінші халықпен тығыз жұмыс жасау керек. Өйткені мемлекет тарапынан әрине қолдайтын, осы әлеуетті көтеретін қаншама бағдарламалар бар, бірақ та халыққа сол жүйелі түрде түсіндіріп, сол бағдарламаларға дұрыс мен қатысып, құжаттарын дұрыс дайындап беру, ол да үлкен көмек деп ойлаймын. Мемлекеттік аппараттың жаңа форматын қалыптастыру және мемлекеттік қызметтерді автоматтандыру мәселелері де ұмыт қалмады. Жиналғандар партияның 2030 жылға дейінгі жаңа бағдарламасын жүзеге асыру жолдарын сөз етті. Аталған құжат ертең мемлекет басшысының төрағалығымен өтетін Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде таныстырылмақ. Армангүл Тоқтамұрат, ұлттық арна.